рұқсат етілген шеңбері белгілі шарттармен инсикасат. Ол шарт негізгі шарт аналық клетка мен аналық жасуша менен аталық рухтың иелерінің арасында некелі қарым-қатынас болу керек. Яғни шариғи жолменен заңды некеде болған ерлі-зайыптылардың арасындағы жасанды рухтандыруды қолдануға болады. Ал енді үшінші адамның аталық ұрығы немесе аналық жасушасы қолданылатын болса, шариғат бұл жерде тыйым салады. Неге? Өйткені некесіз кез келген қарым-қатынас әйел мен ерлі-зайыптылар арасындағы ол зинаға жатады. Яғни ол бөгде әйелдің әйелменен әйелдің жаңағы жасушашын қолдануға ол бір зинаға ойнастық алып барады. Соның үкімін алады. Одан туылған бала ойнастықтан туылған бала болып табылады. Ол жерде бірнеше құқықтар байланған. Мысалы үшін ол әкесінен атын ала алмай қалатын жағдай болады, немесе тегін әкесінің тегін ала алмайтын жағдай болады, немесе ата-анасынан қалған мұраға ие бола алмайтын жағдай бар. Тағы да өте маңызды мәселе ол жерде мына тектің араласпауы. Яғни ол егер әкесінің атын тегін ала алмаған жағдайда өзінің қандастарына үйленіп қоюы, тұрмысқа шығып қоюы деген сияқты осындай үкімдер ге қатысты мәселелер туындауы мүмкін болашақта. Сондықтан шариғат бұған тыйым салады. Ал енді кейбір жағдайлар болады, мысалы үшін батыс елдерінде көп қолданылатын, ол жерде ұрықты сатып ала алады. Мысалы үшін кез келген әйел өзіне қалаған ол Нобель сыйлығының иегері болуы мүмкін, немесе бір белгілі спортсмен болуы мүмкін деген сияқты азиаттық немесе европалық осындай қалаған жаңағы ұрығын алып жасанды рухтандыру арқылы бала көтеруге барады. Бұған шариғат тыйым салады. Немесе әйел адамның жаңағы аналық жасушалары рухтануға әлсіз жағдайда басқа бөгде әйелдің өзінің күйеуінен бала туу үшін бөгде әйелдің аналық клеткасын алып жасанды рухтандыру арқылы әйелдің жаңағы өзіне бала көтеру жолына барып жатады. Бұл да шариғатты тыйым салады. Демек, шариғатта рұқсат етілген жасанды рухтандыруды рұқсат еткен шеңбер ол ерлі-зайыптылардың бірінде туындаған мәселе, рухтануға туындаған мәселе болса, жасанды рухтандыруды қолдануға болады. Қашан? Егер араларында жаңағы заңды неке болса.